Саламатсыз дарма. Бүгінгі дәрістің тақырыбы Maple тіліндегі базалық басқару құрылымдары және циклдық басқару құрылымдарының арнайы типтері. Дәрістің мақсаты Maple тіліндегі базалық басқару құрылымдарымен және циклдық басқару құрылымдарымен танысу. Қазіргі құрылымдық бағдарламалау қателіктерге бейім факторлардың біріне бағдарламаның логикасына назар аударады және үш негізгі компонентті қамтиды. Төмен жобалау, модульдік бағдарламалау және құрылымдық кодтау. Құрылымдық кодтау міндетіне қарапайым басқару құрылымдары негізінде дұрыс бағдарлама алу кіреді. Мұндай базалық басқару құрылымы ретінде сызықтық, тармақталу, циклдерді ұйымдастыру және функцияларын шақыруын басқару құрылымдары таңдалады. Бұл ретте барлық аталған құрылымдарда тек бір кіріс және бір шығыс қана болады. Бұдан басқа аталған үш басқарушы құрылымдардың, яғни сызықтық, тармақталу және циклдарды ұйымдастыру құрылымдарының біріншісі ең аз базис құрайды. Соның негізінде бір кірісі, бір шығысы бар, тұйықталмаған және қол жетімсіз командаларсыз кез келген күрделіліктегі дұрыс бағдарлама құруға болады. Сызықтық құрылым осы тізбекті өзгертетін ұйғарым кездеспейінше бағдарлама ұйғарымдарын біртіндеп орындау қағидатын көрсетеді. Тармақталған программа дайындау үшін программалаудың Maple тілінде келесі құрылымды құруға мүмкіндік беретін if операторы бар. Мұнда if салыстыру шарты then осы шарт орындалғандағы элемент және басқаша шарттар қаралатын болса, онда elif салыстыру шарты және осы elif-тегі шарт орындалғандағы then элемент болмаса, яғни әйтпесе жағдайында else элемент және бұл оператордың аяқталуы find жазылады қызметші сөзімен, немесе end if деп жазуға болады. Тік сызықтың ішінде бұл құрылымның міндетті емес элементтері көрсетілген, яғни қысқа вариантындағы бірінші жолдағы түрде де жазуға болады. Мұнда if-тан кейінгі егер шарт орындалатын болса, онда элемент 1 орындалады, айтпесе ештеңе де орындалмайды. Егер if-тан кейінгі шарт орындалса екінші жағдайда, онда элемент 1 орындалады, айтпесе элемент 2 орындалады. Яғни шарт орындалмаған жағдайда элемент 2 орындалады. Мынадай қарапайым мысалдарды қарастырайық. X 5-ке тең болсын дейік. Егер X 0-ден кіші болса, онда негатив деп шығару керек. Жерде ештеңе шықпайды, өйткені 5 0-ден үлкен болып тұр. Енді басқаша қойсақ шартты, егер x 0-ден үлкен болса, онда позитив деп шығар десек, бұл кезде позитив деп шығарады. Енді біз қысқа түрін жазып тұрмыз. Енді if then else арқылы ұзақ түрін жазатын болсақ, егер if x 0-ден, then негатив, else позитив, end if. Яғни жаңағы фидің орнына end if деп те жазуға болады деп айтылды, солай жазылып тұр. Бұл кезде де позитив деп шығады. Енді x 5-тен кіші болсын, минус 5-ке тең болсын дейік. Егер x кіші 0, then негатив, else позитив, end if. Бұл кезде негатив деп шығарады, себебі x минус 5, 0-ден кіші болғандағы шарт орындалып тұр. Енді мына жерде жаңағы elif-тар арқылы, яғни басқаша альтернатива шарттарды тексеретін жағдайға мысал. Егер if x-тен 0, then 0, elif x-тен 1, then 1, elif x-тен 2, then 4, else out of range.
Яғни, мен жерде жақшаның ішінде тырнақшаға алынған барлық символдық мәліметтер экранға шығады. Егер шарты сол мәліметтердің шығаруға сәйкес орындалатын болса. Көп жағдайда берілген өрнекті бірнеше мәрте циклды немесе берілген шарт орындалғанша қайталау қажет болады. Бұндай жағдайда цикл операторы қолданылады. Мына жерде цикл операторы for, name, яғни параметрдің аты, from, параметр қандай қадамнан басталады, x бір бірімен белгілейміз, to, яғни қай аралыққа дейін барамыз, x бір үшке дейін, by, x бір екі, by деген қадамды береді, while, шарт, егер белгілі бір шарт қоятын болсақ, осы жерде x бір төрт, және do start мен sequence, яғни жаңағы и параметрі от мен аяқталады цикл бұл жерде. Сонда циклық операторларды берген кезде бұның да қысқа нұсқаларын жазуға болады. While деген шартсыз. Енді мына жерде бірден беске дейінгі сандарды баспаға шығару керек. Яғни for e, from, one, two, five. Ду и от. Немесе басқаша беруге да болады. Басталатын мәнді 7 бөлінген 2 плюс 5 дегенім, ол 7 бөлу 7 бірге тең деп беріледі. Және қай диапазонға дейін барады дегенді қосындар қылы көрсетуге болады. 2 қосылған 3 деп. Жоғарыдағы мысалда. Одан кейінгі мысалда біздер бұған дейін жаңа қарастырған мысалдардың барлығында циклдың параметрі бір қадаммен өзгерді. Енді қадам басқаша өзгеретін болса, онда қадамды by қызметші сөзінен кейін қолданып көрсетеміз. Яғни for e, from 1, to 10, by 2, do e от. Сонда бұл жерде екі қадаммен 1, 3, 5, 7, 9 деген санды шығады. Яғни 1-ден 10-ға дейінгі аралықтағы сандар екі қадаммен шығып тұр. Келесі, егер біз кер қарай жүретін болсақ, соңынан бастап санайтын болсақ, мысалға 9-ға дейінгі санды, онда 9-дан бастап санап, минус 2 қадаммен жүрсек, 9 деп жазамыз, from 9, to 1 деп жазамыз да, by минус 2 болады. Сонда 9, 7, 5, 3, 1 деген сандар шығады. Немесе, мына жерде 6-дан кіші сандарды шығаратын болсам, 1-ден 10-ға дейінгі 2 қадаммен орналасқан. Онда, for e, from 1, to 10, by 2, while, e кіші деп жазамыз. 6-дан do и 1, 3, 5 деген санды шығады сонда. Немесе белгілі бір жиыннан алуға болады. Яғни in сол жиында жатыр дегенді білдіреді. In 1, 2, 5, минус 1, 7, 12 деген 6 санынан тұратын жиынның ішінде жатыр. Десем және осы идің мәндерін шығар деп берсем do-дан кейін, онда осы жиынның элементтері шығады. Немесе жаңағыдай while арқылы шарт қойып жазуға да болады. Яғни 0-ден үлкендерін шығар дейді. Теріс кездескенге дейінгі мәндерді шығарады. Мына жерде. Сонда 1, 2, 5-ті шығарады. 5-тен кейін теріс сан тұр, ары қарай шығарылмайды. Циклдер бірінің ішінен бірі орналасып, іштестірілген болуы да мүмкін. Мысалы, мына жерде массивті анықтаған кезде жол үш бағаннан тұратын массив бар. Енді осы массивті элементтерін экранға шығару үшін, яғни диагоналдық элементтерін бірге тең деп алатын болсақ, онда мынандай E мен G тең болғанда E мен G бірге тең деген шартты қоя отырып, мына жерде іштестірілген циклдарды қолданамыз. Мына мысалдағыдай. Және нәтижені шығару үшін осы кестені шығаратын
біздер операторда қолданамыз. Table M десек, біздерге осы массивтің элементтерін шығарады. Мына жерде жақшаның ішінде жол мен баған, яғни бірінші жол, екінші бағанның элементі нөлге тең деп біздерге көрсетіп тұр. While циклының қарапайымданған жеке жағдайы ол while, do, what арқылы жазылады. Яғни шарт қойылады да, қай уақытқа дейін барады. Мына жерде, яғни не нәрсені біз шығару керекпіз, соны жазамыз. Мына жерде біздер көбейтіндісін есептегіміз келіп тұр, сондықтан да біздер көбейтінің бастапқы мәніне n-ға 1-ді меншіктейміз. Болмаса 0 болған жағдайда ол қаз көбейтініміз 0 болып шыға береді. Енді әзірге n 16-дан кіші болған кезде n дегеніміз 2 көбейтілген n-ға тең болсын. Біз жаңа бастапқы мәні 1-ге тең дедік, олай болса келесіде ол 1-ді 2-ге көбейту 2 мәнін алады. Одан кейінгі айналымда сол 2-ні 2-ге көбейтіп 4 алады. Одан кейінгі айналымда 4-ті 2-ге көбейтіп 8. Одан кейінгі циклдың соңғы айналымында 8-ді 2-ге көбейткенде 16 болады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.